Қазақстан қарулы күштерінің әскери қызметкерлері Семейге кіреберіс пен шығу өткізу бекеттерінен кетуде. Сонымен қатар қала көшелерін полиция қызметкерлерімен бірге патрульдеу жұмысы да тоқтатылды. Естеріңізге сала кетсек, елімізде төтенше жағдайдың енгізілуіне байланысты 15 өткізу бекеттерінде кезекшілік атқаруға әскери қызметкерлер мен әскери техника жұмылдырылған болатын. Бұдан бөлек олар қауіпсіздік қамтамасыз ету мен карантин тәртібін сақтау мақсатында қала көшелерін патрульдеуге қатысты. Республика аумағында төтенше жағдай мен қосымша шектеу шараларының енгізілуімен шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметкерлері мен арнайы әскери техникасы тәулік бойғы кезекшілікке шығарылған болатын. Олар Семей мен Өскемен қалаларының шекарасындағы 15 өткізу бекеттерінде полиция және медицина қызметкерлерімен бірге жұмыс атқарды. Кезекшілік үш ауысым бойынша жүргізілді. Әр өткізу бекетіне 6 әскери қызметкерден тағайындалды. Өткізу бекеттерінде олар полиция қызметкерлерімен бірге қалаға кіріп шығатын көліктерді тексеріп отырды. Семей Алматы трассасында орналасқан нөмірі 4-ші бекетті жинау үстіндеміз. Бұл аталған бекет 2 сәуір күні Қазақстан Республикасы төтенше жағдай енгізілуіне байланысты енгізілді. Бұл біздің мақсатымыз әскери қызметшілер, полиция және медбике қызметкерлерімен бірге трассада орналасқан машиналарды қалаға кіруін шығуын қадағалаудамыз. Атап өтерлігі, әскери қызметкерлер өткізу бекеттерінде автокөліктердің кіріп шығуын қадағалап қана қоймай, қала көшелерін патрульдеу жұмысына да жұмылдырылған болатын. Полиция қызметкерлерімен бірге кезекшілік атқарған шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметкерлері міндеттерін лайықты орындады. Атап айтқанда, олар дүкенді тонамақ болған ұрыны және автокөліктерді тонап келген азаматты ұстаған. В период с 2 апреля по 10 мая шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметкерлері 2 сәуірден 10 мамырға дейін Семей қаласы бойынша полиция қызметкерлерімен бірге патрульдеу шараларына жұмылдырылды. Бұл мақсатқа 430 адам тартылды. Бірқатар әскери қызметкер ерен еңбегі үшін грамота және алғыс хаттармен марапатталды. Төтенше жағдай мерзімінің аяқталуына байланысты өткізу бекеттерін күшейтуге, зарарсыздандыру мен елді мекендерді патрульдеу шараларына жұмылдырылған шығыс өңірлік қолбасшылығының жеке құрамы мен арнайы әскери техникасы әскери бөлімдеріне қайта оралды. Гүлназ Қаукен, Самат Секенов, Семей телеарнасы.